Арақ ішетіндердің типтері. Ей, жаным, жаным, жеттім ау, мөлдіреп тұрсың, қарашы. Денсаулық мықты болсын, братишка. Ей, қатса? Қатса. Жоқ, жоқ, мен емделіп келгенмін кеше. Ей, емделіп келгенін жуайық та, әне. Ойбай, мына суың арақтан ащы ғой, таңертең. Қандай қандай су мынау? Жалғызсырап отырмын мен. Дәуіржан досын шығарып келші. Сонымен бірге ішемін. Жаным ғой менің досым. Қайсысы анау? Ей! Беге! Көп жаса келін аяғы. Інім, мен тұрғанда беймаралынан 100 ақша бар. Берем, не керек берем. Бір шише арақ әперші маған магазиннен. Кетсе құрысын ол. Құрысын. Мен ол үшін бар ғой, артынан барып неғылмаймын, жылап. Салмаймын оны.